Халықаралық жастар күні қарсаңында білімділер додасы өткізілді. Оған 13 команда қатысып, қабілет қарымын байқатты. Жастардың ой-таным көкжиегін кеңейтуді мақсат еткен жобаны Қазиту білім-ғылым кешенінің қолдауымен Шабыт қоғамдық бірлестігі ұйымдастырып отыр. Білімділер бәйгісіне қатысқан командалар Орал қаласы мен 12 ауданның намысын қорғады. Сайыс барысында зияткерлік түрлі тақырыпты қамтыған қызықты сауалдарға жауап берілді. Біздер бәсекелестікті көріп отырмыз. Енді бұл ойын логикаға сүйенетін ойын. Бұл жерде нақты білім иелері ұтады деп айта алмаймыз. Бұл жерде кім үстел басына жайғасып, өзінің нақты әлі дұрыс жауабын таңдай алып, сол кісілердің жеңісімен аяқталады. Жалпы бұл психологияға негізделген ойын ғой. Бұл жерде командамен жұмыс жасау деген сияқты. Енді біздің негізгі мақсатымыз келген аудандар мен қаланы жарыстырып, білім таластыру емес. Біздің мақсатымыз аудандармен бір-біріне деген тығыз қарым-қатынас орнату. Динара Қайырлықызы Қаратүйбі ауданының тумасы, аудандық жастар ресурстық орталығының маманы. Ақыл-ой таразыға салынып, білім деңгейі анықталған шарада қатысушылар аянып қалмады дейді. Бұл интеллектуалдық сайыс болғандықтан біз өз бағымызды сынауға келдік. Былтырғы жылда дәл осы шараға қатысқан болатынбыз. Өте ойын қызу көрнекті түрде өтуде. Енді осы жастар күні аясында түрлі шараларда өтіп жатыр. Оның бірде-бір егей осы тамыз айының басында өткен жастар лагері, оның енді алдағы уақытта да көптеген шаралар ұйымдастырылады. Осындай мүмкіндік беріп жатқан, жалпы барлық қолда жатқан әкімдіктерге, жастар саясатына көп рахметімізді айтамыз. Тартысты өткен сайыс нәтижесінде Сырым ауданының білімділер командасы жеңімпаз атанды. Екінші жүлде ақжайықты жастарға бұйырса, үшінші орынға 3-1 команда ие болды. Атап айтқанда, Бөрлі және Тасқала аудандары мен Орал қаласының құрамалары жүлдегерлер қатарына ілікті. Ұлықпан Елеу, Әділбек Исақов, Кенжебек Салықов, ақжайық ақпарат.